Жалпы біз алдыңғы сабақта 1688 сайтына тіркелген болатынбыз, ал енді бүгін 1688 сайтының ішімен танысатын боламыз. 1688 сайты бұл жалпы Қытайдағы өндіріп жатқан заводтардың заттарының барлығы осы сайтта тұрады. Негізінде біз товардың барлығын Қытай сайттарына алған кезде тек қана 1688 сайтынан через Alipay төлем жасау арқылы аламыз. Біз не үшін Pinduoduo'дан алмаймыз? Өйткені Pinduoduo бұл жерде бізде как базар, маркетплейсі сияқты базардан алып әкеліп өткізе салады. Ал енді қарап отырсаңыздар, бұл жерде главный бет 1688 сайты жоғарыда 3 иероглиф тұр. Бірінші беті бұл жерде главный бет. Қалған екеуі бұл жерде завод, фабрика деген сөз. Соның астында қарасаңыздар, жалпы товарды іздеу батырмасы тұр. Камерамен іздесеңіздер болады, немесе поискпен іздесеңіздер болады, немесе сканмен іздеуге болады. Соның астында өзі кішігірім, қазір 1688 сайты орысшаға бейімделген, өйткені бұрын тек қана барлығы қытайша болатын еді, кішкене сіздерге ыңғайлы болады бұл жағы қолдану. Консультант, 8 март, карта, магазин, плюс деп тұр, міне мен жылжытып тұрмын сіздерге. Соның қасында каталог деген дүние бар. Бұл жерде сіздер барлық категорияларды, барлық подкатегорияларды осы каталог арқылы көре аласыздар. Мына жерде жоғарыда мінекей жылжытып жатырмын. Қытай иероглифтарын басатын болсаңыздар, категория, подкатегория бойынша көре аласыздар. Ал енді бізде оның главный беттің астында төменгі жағында чат деген тұр. Чат жалпы сіз қандай заттың саудагерімен сөйлесесіз, не сөйлесесіз, сол жайлы жалпы шығып тұр. Мінекей сіздер қарасаңыздар, біз сөйлескенбіз осы жерде. Вот солай. Оның қасында корзина деген бар, жалпы затыңызды жоғалтып алғыңыз келмесе, осы жерге корзинаға салып қоя аласыз. Потом личный деген батырма бар, бұл сіздердің жеке кабинеттеріңіз, ТБ 74, 77, 47, бұл сіздердің логиндарыңыз. Соның астында заказы деген батырма бар. То есть бұл жерде затыңызға төленсе төленді, төленбесе төленбеді, жолға шыққан болса отправлено болды, отзыв қалдырған болсаңыз осы жерде отзыв қалдырған товарларыңыз тұрады, және де возврат. Яғни сіз белгілі бір затыңызды алғыңыз келмей қалса, либо болмаса товарыңыз сынып келсе, әртүрлі жағдайда возврат жасаған болсаңыз, осы возврате деген разделдің ішінде возврат жасаған товарларыңыздың списогі тұратын болады. 1688 доставка, жалпы бұл жерде рынокқа кетіп жатқан, шетелге сатылып жатқан товарлардың тізімін қарай аласыздар. Сообщение дегеніміз қандай да бір жағдайда, либо болмаса сіздің затыңыздың орнына басқа зат салып жіберсе, жалпы сіздерге ұнамайтын жағдай болса, 1688 сайтына сіздер осы батырмаға кіру арқылы справочный центріне сөйлесіп, өздеріңіздің қандай да бір мәселелеріңіз туындаса, соны шеше аласыздар. Избрание деген бар, бұл жерде жұлдызша, жалпы бұл жерде тоже Каспиде лайкты бассаңыз сақталып қоятын сияқты дүние. Купоны. Сіздер если 1688 сайтынан көбірек зат алатын болсаңыздар, бұл жерде купондар беріледі. Жалпы купондарыңыз осы жерде жиналып тұратын болады. История, сіздер до этого қандай зат көрген болсаңыздар, осы жерде сіздердің заттарыңыздың сілтемелері, то есть списоктар тұратын болады. Қанша зат қарадыңыздар, қарамадыңыздар деген сияқты. Ал енді бір товарды талдап, анализ жасап, жалпы магазиніне қарап, кішігірім көз жүгіртейік. Мысалы, мына жерде мына бір орындықты көргім келіп тұр. Осындай дүниелер көп шығады. Қарасаңыздар 0 юань деп тұр, бірақ та 400-ден аса сатылым болған. Кіріп көргеннен кейін кішігірім ішінде бағасы өзгереді, өйткені ол жерде қараңыздар. Сіздер Шымкенттен Түркістанға дейін зат алдырайын деп отырған болсаңыздар, ол жерде екі аралығында доставка ақшасы бар. Тура солай Қытайда да сіздің өзіңіздің адресіңіз басқа жақта, заказ беріп жатқан товарыңыздың магазині басқа жақта болса, сол аралықтағы доставка ақшасы қосылады. Қарап отырсаңыздар, мына жерде баға жоқ, бірақ та сатып алу кнопкасын басу арқылы біз бағасын шығарып аламыз. Бұндай жағдайлар көбінесе кездеседі, иногда оларда ақау болып жатады осындай жағынан. И сатып алу кнопкасы бұл жерде купить деп тұр, өздеріңізде көріп тұрсыздар, төменде купить оранжевый кнопка 39 юань екен. 12 юань ең кішкентай, 39 юань ең қымбаты болып тұр екен. Жалпы білетін болсаңыздар, 1 юань 73 теңге, кейде 60 теңге, то есть 68-65 теңге болады. Ең
қымбаты 73 теңге болады. Енді қараңыздар, кішкене товардың несін жоғары көтеретін болсақ, бұл жерде доставка, там төлем түрлері тұр, одан кейін отзывтары тұр. Отзывтың төменгі жағында бұл жерде бізде магазиннің рейтингі бар. Магазиннің рейтингі естеріңізде болсын, 4-тен төмен болмауы керек, және де возврат рейтингі бұл жерде возврат рейтингі бұл жерде 50-ден жоғары болмауы тиіс. Неге? Өйткені возврат рейтинг көп болса, значит, бұл магазиннің товарлары, не болмаса магазиндегі сатып алушыға деген там отношениясы нето болса, онда бұл магазиннен зат алмаған дұрыс. Қарап отырсаңыздар, мына жерде 3-5 рейтинг магазиндікі, но возвраты 32-де 2 екен. Но в основном бұл жерде 3-5 бұл ненормально, 32-де 2 болса да, біз басқа магазинді қарауымыз керек. Бірақ до конца барайық. Қараңыздар, бағаның астында, рейтингтің астында өздерінің товарлары шығады. Товарларының астында описание, характеристика болады. Осы жерде сіздер түсінбеген жерлеріңіз болса, скриншоттап алып, кәдімгідей Google переводчикқа кіріп, перевод жасап оқып алсаңыздар болады. Мінекей камераны басамыз, переводчикті басатын болсақ, бізге осылай перевод жасап беретін болады. Ал енді тағы да төменге түсетін болсақ, жалпы товарларыңыз жайлы толық мәліметтер көрсетілген. Енді төменгі батырмаларды айтып өтейік. Бұл жерде бірінші магазиннің белгісі тұр. Магазиннің белгісі жалпы осы товарды сатып отырған магазин, қандай магазин, документтері бар ма, сертификаты бар ма, толық магазин туралы сіздер зерттеп шыға аласыздар. Оның жанында избранный, жалпы жұлдызшаны басып қойсаңыздар, бұл сақталып тұрады. Және бұның қасында, корзинаның қасында сообщение батырмасы бар. Жалпы сообщение батырмасын басатын болсаңыздар, сіздер дәл осы заттың продавеціне шығатын боласыздар. Шыққан кезде міндетті түрде мына жерде төменде 2 кнопка тұр, товардың қасында. Соның оң жағындағы бірінші кнопканы басасыздар. Не себепті? Өйткені оларда товардың ассортименттері өте көп. Сіздің қай товарды сұрап отырғаныңызды ол білу үшін біздер осы кнопканы басуымыз керек. Және де осы кнопканы басқаннан кейін біз өзіміздің товарымызға нақты ответтерді ала аламыз. Және де екінші мәселе, айта кететін жайт, бұл жерде мысалы сіздің сатып алғыңыз келген зат мына жерде бірнеше түрі тұруы мүмкін, бірнеше количествосы тұруы мүмкін. Сол кезде сіздер скриншоттап аласыздар тағын, қайттан сообщение бөліміне кіріп, мына жерде плюсты басасыздар, галереяны таңдайсыздар, жаңаға скриншоттап алғандарыңызды таңдап аласыздар. Және де қарап отырсаңыздар, төменде галочканың қасында қытайша сөздер тұр. Мына мен галочканы басқан кезде барлығы жанды. Сол мына жерде бірінші галочка оң жақ төменгі жақта жанып тұр, жасыл болып біреу болып. Соның сол жағында бір галочканың қасында Қытай иероглифін басатын болсаңыздар, осындай бет шығады. Және де осы кнопканы басып, қаламды шығарып алып, дәл өзіңіздің алғыңыз келген товарды осылай белгілейсіздер. Сол кезде де сіздер нақты өздеріңіздің сұрақтарыңызға жауап ала аласыздар. Ал енді продавецпен сөйлесетін кезде не нәрсеге мән беру керек және қалай сөйлесу керек? Біріншіден сіздер продавецтен товарларыңыз жайлы ақпаратты алу керексіздер. Ол қалай? Бірінші товардың живой фотосы және видео салынады. Одан кейін барып товардың килограммы қанша, үлкен объемда алатын болсаңыз, ол қанша куб болады, соларды детально біліңіз. Өйткені сіз ол жақтан затты алдыратын кезде уже өзіңіздің ақшаңызды зат келгенге дейін дайындап отыруыңыз үшін. Ал үшіншісі сұрайтын дүниелеріңіз, ол сатып алатын кездегі скидка. 16.88 бір зат алсаңыздар да сіздерге скидка жасап береді. Ал енді сатып алу кнопкасын басатын боламыз. Бір затты таңдайсыздар, және де сіздерде бастапқыда карго адрес енгізілмей тұрады. Осы бетке өткен кезде жоғарыда стрелка тұр, там местоположенияның эмблемасы тұр, соның үстін басып, осы жерге новый адрес дегенді басасыздар, және де осы жерге карго адрестарыңызды былай выставить етесіздер. Сонымен сіздерде дәл осындай карго шығады, адрес енгізіледі. Потом отправить заказ деген кезде уже сіздердің алипейларыңыздан сразу оплата жасалынып заказ кететін болады. Жалпы 16.88 сабағы бүгінге түсінікті болды деп ойлаймын. Түсінбеген сұрақтарыңыз болса, куратордан смело сұрақтарыңызды қойып сұрай берсеңіздер болады. Келесі сабаққа
кездескенше сау болыңыздар.